Сәлем, мен сізге бүгін осындай өте тойымды және де дәмді керемет салаттың жасалу жолын көрсететін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыз. Ең алдымен табамызға осы май құйып аламыз. Май кішкене қызғаннан кейін жақсылап жуылған күрішті саламыз. Күрішті 5-10 минут жақсылап осы қызып тұрған майда астын қатты қойып қуырып тұрамыз. Астын міндетті түрде қозғап тұрыңыздар, жабысып қалмасын. 5-10 минут қуырылғаннан кейін осылай үстіне тұз саламыз да тағы бір қозғап жіберіп үстіне қайнаған су құямыз. Қайнаған су құйып, осын астын жай қоямыз, бетін жауамыз да 15-20 минут жай отта бұқтырып пісіріп алатын боламыз. Міне біздің піскен күрішіміз осындай ешқандай да жабыспаған керемет болып шығады. Ал енді салаттың қажетті заттарын дайындап алып, салатты жинауға кірісетін боламыз. Барлық затты көбіктеп тураймыз, қыздар. Мен күрішті осындай пиалаймен жасадым. Сіздер әртүрлі формаға салып жасасаңыздар болады. Жанына көбіктеп туралған колбаса, кукуруз, және де помидор, огурцы және де қайнатылған жұмыртқа барлығы көбіктеп туралған. Осылай қойып шығасыздар да майонезді екі түрлі себудің жолын көрсеттім. Осылай жасап көріңіздер, қыздар. Видеоны аса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, қыздар.